Қазақстан түрмелеріндегі азапты көргеннен қарныңды тілген оңайрақ сияқты. Бұл жолы Қарағандыдағы АК-159-1 тергеу изоляторында жатқан сотталушы өз-өзіне қол салды. Қайта тірі қалды. Өзінің денесін шегеммен тіліп тастаған жазасын өтеуші қазір ауруханада жатыр. Владимир Подкол зейнесінде сотталушыны облыстық медицина орталығына осыдан 2 күн бұрын түнгі сағат 11-лер шамасында жеткізіпті. Қарауылдың қадағалауында жатқан азамат тергеу изоляторына бүгін шығарылады. Түрме басшылары сотталушының бұл қадамға теміртордағы режиммен келіспегенінен барғанын айтады. Қарсылық білдірген азаматтың өзінің кеуде тұсына шеге тығып жатқанының бейне жазбасы да бар дейді. Қазір айғақ зат полиция бөлімінде тіркеліпті. Сам себе. Бізде видеосы бар. Видео бойынша басқа сотталушы оған өзінің денесіне шеге тығуға көмектесіп жатқаны көрінеді. Ешкім оған қысым көрсеткен жоқ. Біз ештеңе жасырып отырған жоқпыз. Ресми түрде оқиғаны тіркедік. Жедел жәрдемді шақырттық.